Hey, сәлем достар, сіздермен бірге мен Адикон. Бүгін біз Roblox'та бір мистер дегеннің супермаркетінен қашатын боламыз. Видео бастамастан бұрын ана тіркеліп, лайк бас, комментарий жазып кетіңіздер. Аңғараңыздар, жаңа болып тұрды да, мына есік жауып тастады, ешкім үйлеріңе қайтпайсыңдар деп. Аңғараңыздар, мынаның бәрі я хочу пойти домой дейді, ананың бәрі жылап жатыр. Есік жауып тастады жынды. Аңғара, мынау кім? Пол жуушы ғой. Не дауыс? Я берді. Тоқтаңыздар, достар. Дауысын өшірейін. Так. Өшірдік. Мә, сүттер. Мынау не? Бәле алады екен 25-інен. Сүттер. Кәдімгі супермаркет қой тура. Мындайларды алып кетейік. Тур супермаркет қой. Кетчуп, майонез дегендер емес пе иә? Кет қаштық онда супермаркеттен. Фуди. Переходты зор істепті иә. Мә, ойыншықтар сатып отыр. Әні тұр, достар. Ән жүр. Достар, міне. Мә, дәу. Мынау супермаркеттің егесі. Қорбаңдап аю ұқсап жүр ме немене? Аю, аю деп отыр ғой. Әлі келе жатыр ма? Құладан. Асқа денесін көтере алмай құлады ау деймін. Өз зорға жүр ғой, қорбаңдап, қорбаңдап. Мен қасында әшейін фың деп 180-мен өтіп кетемін ғой. Тым жүре алмайды да, жүгіре алмайды. Мә, не болып жатыр? Қаяқтан шықтық? Ашыңдар ай есікті. Қызылдап кетейік мынандай. Кеттік. Есік жауып тастаған бүкіл жердің. Камера тұр ай. Аңғараңыздар. Мынадан секіреміз. Былай, былай, былай. Ой, оп оңай. Аңғара, полицейлер. Мынау полицейлердің андай пішінен емес пе еді? Білем ғой мен мынаны. Аяқпен, ой, қойшы. Сүт. Сүттердің өлімінде жүр қой. Сүттер түгіл. Мә, мынандай бочкадағы сурет сүттер болса күшті ғой. Өліп қалдым мен де. Құладым ғой кәдімгідей. Мына не бәле? Таракан ба? Құлап өлесің деп тұрған іште. Былай өтеміз. Былай. Көрінбейді екен, иә? Былай. Жеттік. Міне тұр ғой. Не так скучно дейді. Мен не сумасшедший дейді. Я голодный дейді. Түсінбей ме? Орысша оқып алыңдар. Мен қатысым жоқ. Өздерің керек болса аударып алыңдар, керек емес болса аудармаңдар да. Бізден ең бір деймін да. Керек болса аударыңдар. Керек емес болса аудармаңдар. Өздерің біліңдер, менің қатысым да жоқ осы жерде. Мен аударып бере алмаймын. Өздерің көресіңдер енді. Осы секіреміз фрилерден. Мә, қара. Ойнайтын жер ғой мынау. Кеп кішкентай жер екен бір. Мә, мынаның қара, ана допты типа істеген ғой, қарасаңыздар. Ішіне батып жүрмін ғой жүзіп. Ой, былай айнала бересің ғой да, че? Былай секірмей өте беретін жер екен ғой. Анап кетейік. Былай өтеміз. Анап кетейік онда біз. Хоп. Былай. Не бәле, іші адам. Балдар ойнайтын жер емес пе бұл? Достар, кім ойнаған осындай жерде жазып кетіңіздер комментарияға. Өстіп ойнап жүрсіңдер бұл жақта. Мә, мына жаққа түскесін ғой. Сонша мінгеніміздің уақыты бар ма сонда? Нәштен жүре салу керек еді. Нәштен болмайды екен ғой. Бәсе не үшін істедік деп қоямын бұның бәрін. Ой, өліп қалдым ғой шашылып. Анау өтіп кетті. Мынау тоқта не деген? Асықпаймыз біз. Қазір озып кетеміз оны. Қазір ақ озып кетеміз. Не бәле супермаркетке қамап тастаған ғой. Сендер менің азық-түлігімді алмасаңдар кетпейсіңдер деп тұр ғой примерно. Былай өтеміз. Значит, помидор бәрін шашып тастаған ғой. Даланы қараңыз. Ойбай, атып жатыр ғой мынау. Тағы да өтіп кеткенсің ғой осындайдан. Жотам пол жуушы. Айт жер. Болды ма? Кітап. Сурет қой мынау әшейін. Кітап емес қой. Адасып алсың ғой мынаның ішінде. Лабиринт. Бүйтіп алайық. Читерство жасаймыз, достар. Мына жақта жоқ, мына жақта жоқ жол. Былай тіке жүреді екенбіз. Былай. Осылай ғой да? Да. Таң астына бүйтіп кіріп алайық. Төбесімен барсаңдар болады дейді, астымен барсаңдар. Астымен бара алмайсыңдар екен ғой, сөйтсек. Төбесіне мінеміз де барады екенбіз. Қалай аспанда тұр деймін де бір-біріне шегеге қағылып. Жерге астында тұру несі ұстамайтын болса құлау керек еді. Мынау жаңағы жер. Көке! Тұр! Тал түске дейін жата бермей. Не әбет болды ғой уж. Тұрсаңдаршы. Әлі жүрсіңдер ме? Ұйқы бастар. Қайт жер өзің. Керек емес сен сөйлеген. Білеміз өзіміз. Айтатындай бір бәле емессің ғой сенікі. Құр лабиринт, лабиринттер. Мә, мына мен тапқан адамға 10 000 доллар берем дейді ғой, достар. Өзім тауып берейін бе? Өзіммен өзім тауып берейін бе? Қалай болады екен өзімді өзім ұстап берсем? 10 000 доллар бермейді ау маған. Мен тапқан адамға береді екен, достар. Құрсын, өтірік қой мынадан. Ет, немене? Фрилардан секіреміз. Мынаны аламыз. Жарамыз ба не? Кіммен атсамыз? Ат! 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 Мама келді. Мама қаш. Былай ат, былай ат. Ямми дейді ғой аты. Ямми ма немене? Көрінбей жатыр маған просто. Мәні. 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 Уа, бақ қойып алдым, достар. Бүйтіп атып тұрасың да өлтіріп тастайсың. Өлді. Қасқа өлді ғой. Өлтіріп тастаймын мұның бәрін. Кеттік. Ойбай, гамбургерлер шыққанша бірден алдымнан. Маған тимеу керек қой. Мынау тиіп кетіп жатыр ғой сразу. Түрлі кесіңдер. Былай өтеміз. Былай өтеміз. Біреулер жүр. Хот-догтардан былай секіреміз. Қайқа барамыз, е? Телепорт па әлі? Ой, сорлы. Құлап кеткенімше, достар. Былай. Мынау итерді мен, достар. Итереді. Жолдың бәрін жауып. Итеріп әтір. Там білмейді басқа. Итеріп бәрін. Қайқа барамыз біз? Қайқа қой, ей. Киім магазиніне келдік. Киімдер сататын жеріне өш. Бағанағы адам. Сол өлдік. Қисайып ауада ұшып тұр екен ғой, жерде тұрма десем жабысып. Былай. Не үшін секірмейді мынаған? Қиын болып кетті ғой. Мә, құлап жатыр ғой. Ә, достар, просто өтірік ойнап жатыр мыналармен бірге қосылып андай. Құлағанның не екенін біліп, ұмыт қалмайын деген сөзі ғой әйтпесе. Мен бұрын білмейтінмін. Қарасаңызшы, әшейін өтем дедім бе, өтіп кетемін ғой мен. Есік жабық дейді, короче, болып бір тұрқ. Кеттік, мына жақпен қашамыз ғой кезде. Машина дейміз өне. Айда кеттік. Есік жарып шықпаймыз ба? Болмайды андай, е? Не болып кетті мына, қандай қандай полкалар мына? Ең үстіне коробка қою үшін өйстіп жүресіңдер ма сонда? Өйстіп мынаның төбесіне секіріп екі жағына. Адамдар. Мә, мына вентилятор айналмайды ғой. Былай өтіп кетейік онда. Былай өтіп кетеміз. Былай өтіп кетеміз. Былай өтіп кетеміз. Ой, Бір попытканың жері екен ғой бұл. Өздері стрелкамен көрсетіп қояды бәрін. Рахат достар мынау да. Қайқа баратынымызды білмейді екенмін. Тупикқа келе жатырмын ғой мен. Мына жаққа кеттік. Мына жаққа келе екенбіз. Былай, былай ма? О, таптық қой. Бір орында жүгіріп тұрық па немене? Мынау киім магазинінен шықтық қой жаңа біз енді. Мына вентиляциямен келіп, мына жақтың есігі жабық еді. Мына жақпен қашамыз ба? Түсіндім. Тауықтардың еті ғой мынау. Былай айналамыз. Коробкалар мынау морозильникте кетіп бара жатырық па біз сонда? Қалай мұз қатпаймыз біз? Так, былай айналдық па сонда? Міне, есікті айнал. Мә, сәл болмағанда өлейін деп тұрып едім достар. Былайынан ап кетеміз де былай өтеміз. Лифт. Лифтке мініп кеттік қой достар. Кеттік онда. Өтеміз. Былай, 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 былай. Өлдім, айттым ғой. Өлгенімді өлдім да мен. Былай. Былай. Хоп. Хоп. Осылай. Мынандай аяқ кетейік. Бізде 16-сы бар екен астында. Қарап тұрсаңыздар. Достар, сіздер қорытпай арнаға тіркеліп лайк басып отырыңыздар осы уақытта. Оп-оңай ғой, астына түсесіздер, қызыл кнопканы басасыздар, и та вы подписаны деп сұр кнопка болу керек осындай жердегідей. Мындай қып-қызыл лаваны бассаңыздар, осындай қып-қызыл түсті, мындай сұп-сұр болып шығады достар. Сұп-сұр қылып қойыңыздар. Лайкты да басып қойыңыздар. Сонда мен күнде сіздерге видео шығарамын, шабыттанамын да соған андай ынта болады да, андай өзім андай түсірем деген сияқты бір. Сондай шабыттанып түсіріп кетемін да сөйтіп мен. Сол үшін көбірек лайк бас, комментарий жазып отырыңыздар. Мен машиналар немене? Бір орында парковка қоя алмайсыңдар ма, е? Не, жердің бәрін сызып тастағансыңдар ма? Мынау басындағы есік пе? Мынау осы ма еді? Жоқ, бұяғы емес ол. Болып түсіндірмей кетші бар. Мынау не? Мынаны басамыз ба? Ойбай, секірген немене? Өлі, алыпты ғой. Мына қызылды алып кетейін. Бас, алды емес пе мынау, иә? Міне тұр ғой алды. Ана төбеде. Мистер Яммис дейді. Мистер Ямми. Адам келмейді мына супермаркетіне. Қамап тастайды оны. Міне ұстапты ғой, еңіретіп тұрып. Я просто хотел больше клиентов дейді. Білмеймін, түсінбеймін орысша. Ән, бүйтіп жіберіп жатырмын. Давай, жібер, жібер, жібер. Ей, мен тұрған жоқпын ба не? Ана біреу тұрып кетті ғой. Мен просто басында шаман не істегенім бар да, так. А так мен ғой іште билеп тұратын. Жаңа мен билеп тұрғам. 17 минут өткендер бар екен, мен 13 минут. Просто анау мынау, мынаны қарай еңіретіп. Дұрыс, атыңдар осыны, ұстаңдар. Басына секіріп кетейік. Мә, ұттық па не осымен сонда? Ұтыппыз ғой достар. Ал осымен видео аяқталды достар. Видео ұнаса арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Адикон. Пока. Чао.